1 шақырым жерде орналасқан болатын. Бүгінгі Бертас ауылының жағдайы қазіргі Бертас ауылы Қақбатас ауылдық әкімшілік округіне қарайды. Ал ендеше бүгін біз Бертас ауылындағы мекемелермен танысып шығатын боламыз. Бұл мекемеміз номер 28-ші Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектеп. Бұл мектеп 1960 жылы құрылған болатын. Қазіргі мектеп директорымыз Ерлан Байсалов Рахметұлы. Бұл мектепте жалпы оқушылар саны 280, жалпы мұғалім саны 35. Ал ендеше міне тұрған жеріміз бұл номер 28-ші Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектептің кітапханасы. Яғни бұл кітапханада білімге құштар оқушылар келіп кітап оқиды. Яғни білім нәрімен сусындатқан оқушылармен қазір бұл кітапханаға саяхаттаймыз. Ал кеттік. Ал ендеше кітапханамызға келген жас оқырмандармен сұхбаттасайық. Мейірбек, сен қандай кітап оқып отырсың және осы кітап туралы айта кетсең? Мен Мұхтар Әуезовтың Абай жолы романын оқып жатырмын. Бұл жерде Абай жолының өмірі қызық болғандықтан, оның кішкентай балалық шағындағы өмірінің қызықты шақтары маған қызық болғаны үшін осы кітапты оқып жатырмын. Ал жатыр, сен қандай кітап оқып отырсың? Мен Ахмет Байтұрсынұлының Жұртыма өлеңін. Ал енді бұл мекемеде Бертас ауылының телефон алушылық пункті, ауыл кітапханасы және қазпошта орналасқан болатын. Яғни осы мекемеде жұмыс жасап жатқан қызметкерлерден сұхбат алатын боламыз. Қожа Бергенова Елизавета тәте, сізден бір сұрақ алайын деп едім. Яғни осы емханада тіркелген адамдар саны қанша? Тіркелген адамдар саны 1333. Аха, өткен жылға қарағанда биыл бала санының көрсеткіші қандай? Бала саны көрсеткіші 20 адамға көбейді. Көбірек биыл. Осы мекемеде қанша адам жұмыс істейсіздер? 5 адам жұмыс істейміз. Осы мекеменің салынғанына неше жыл болды? Яғни тарихын айта өтіп кетсеңіз. Тарихын айта кетсем, бұл мекеме енді 2002 жылдан бері осы жерде тұрмыз ғой. Оған дейін бұл жерде әкімшілік болған. Қазір енді бізде жаңа медициналық пункт салынып жатыр. Аха. Осы мекеменің тарихын айта еттіңіз, енді жаңадан салынып жатқан аурухана туралы пікіріңізді айта кетсеңіз. Аурухана пікірі енді осы жылдың аяғына дейін кіреміз ба деп ойлап отырып, ол жерде 5 төсекке арналған. 5 төсек дегеніміз күніне 5-10 адам қабылдай аламыз, 10 төсекке. Рахмет. Бұл суреттегі мекеме бұл жаңадан салынып жатқан ауруханамыз. Ал енді бұл тұрған мекемеміз Бертас ауылының Айсәуле балабақшасы. Яғни осы жерде жұмыс жасап жатқан қызметкерлермен сұхбаттасып келеміз. Кет. Саламатсыздар, Сарбаева Жылы Қыдырбаевна. Сіздер сұрақ алайын келдім. Осы методист мамандығына қандай қызығушылықпен келдіңіз? Мен бірінші бұл балабақшаға 2011 жылы жай тәрбиешінің көмекшісі болып кірдім. Содан кейін балалардың жаңағы жұмыс жасап жатқан тәрбиешілердің қызығушылығымен, жасап жатқан істеріне, тірліктеріне қызыққандығымен тәрбиеші мамандығы болдым. Сөйтіп, тәрбиеші мамандығынан 4 жыл жұмыс істеп, 2018 жылдан бері мен қазір бұл жерде әдіскер мамандығымен жұмыс істеп жатырмын. Тәрбиешілермен бірге. Осы балабақшаның тарихы туралы және қай жылы құрылғаны туралы айта кетсеңіз. Бұл балабақша негізі бұрынғы жаңағы КСРО уақытынан бері фундаменті құрылған 1979 жылы. Одан кейін жабылып қалып, белгілі бір жағдайлармен қайтадан ашылды. 2008 жылдан бері жұмыс істеп жатырмыз бұл балабақшада. Мен өзім бұл балабақшаға 2011 жылы жұмысқа кіргенмін. Қазір 15 жылға таяп қалды жұмыс істеп жатқанына. Бұл жерде қазіргі уақытта 28 маман жұмыс істейді. Декретке кеткені бар, және де осы жерде толықты жұмыс істеп жатқандар бар. Осы балабақшада қанша бала тәрбие алып жатыр? Біздің балабақшамыз 3 топ. Бұрын бірінші ашылған кезде бізде... Мінеки, осындай ауылдың тұрмыс тіршілігіне сырттай қарап отырсаң, балалық шақтың өскен ортасын, еш уайымсыз өтіп жатқан күнделікті тұрмыс тіршілікті әрбір қазақ баласы сағынары сөзсіз.
Туған жердің топырағына тізе бүк демекші, ауыл мәдениетін көтеру ол әрбіріміздің парызымыз. Көк туымызды көкке самғатып жатқан қазақстандықтардың бәрі кезінде ауылда доп теуіп, мал бағып, жер қазып, отын аралап, сиыр сауып, текемет басып жүрген қазақтың қара домалақ ұл-қыздары. Сондықтан ауыл тарихымен мақтанып, ауыл өмірінің гүлденуіне жұмыла кіріскен жөн сияқты. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.